ал франция билігі карантин режимінен шыққан соң елде зорлық зомбылық күші деп алаңдап отыр қазір жергілікті ақпарат құралдарының бұл ең өзекті мәселесіне айналған жақында байон қаласында жан жантүршігерлік оқиға үш ер адам бетперде тағу қажеттігін ескерткен автобус жүргізушісін өлім етіп ұрып тастаған 21 бір жастағы бір жүргізуші көшеде итімен серуендеп бара жатқан әдейі барып қаққан сарапшылар елде зорлық зомбылықтың көбеюі карантин режимінің жүрі жүрі салдары дегенді айтады екі айға жуық жалғасқан оқшаулау шарасы кезінде тұрмыстық негіздегі қылмыс та көптеп келген. сондықтан ұлттық ассамблея осындай әрекеттерден жапа шеккендерді қорғау туралы жаңа заң қабылдады психологтар да карантин адамның жүйкесіне кері әсер еткенін айтып отыр біз мұндай қылмыстарды тоқтату үшін барлық шараларды қолға алып жатырмыз полицияны қажетті құрал жабдықпен қамтамасыз етуді артырып, осындай зорлық зомбылыққа тез арада жауап беруді күшейтетін боламыз шектеу шараларынан кейін мұндай әрекеттердің қалыпты жағдайға айналуын болдырмауымыз қажет біз қоғамның қауіпсіздігі мен еркіндігін сақтау үшін қолдан келгеннің бәрін жасаймыз